Эко әдісімен дүниеге келгендер табиғи жолмен атана бола алады. Ең алғаш қолдан ұрықтандыру арқылы өмірге келген Браун есімді ағылшынның екі ұлы бар. Ал Экомен туған ресейлік азамат бір ұл, бір қыз тәрбиелеп отыр. Дегенмен Қазақстанда бала сүю мүмкіндігінен айырылғандар қатары жыл сайын 20 мың отбасыға көбейіп келеді. Ал бұл тек Қазақстан емес, әлем халқына төнген қауіп. Бедеулік пен белсіздікке қарсы ізденіп жүрген дүниежүзінің ең мықты ғалымдар ұрпақ өрбітудің жолдарын Алматы қаласында бірге талқылап жатыр. Қазақстанда биыл 7000 адамға қолдан ұрықтандыру жасалған, оның басым бөлігі балалы болғысы келген шетелдіктер екен. Себебі ақылы түрде ЭКО жасату жерлестеріміз үшін қымбат болғанымен шетел азаматтары үшін қол жетімді. Құтыдан құрсаққа бала салып, оны өмірге әкелудің құны елімізде 800 мың мен 1 миллион теңге арасында. Репродуктивті медицина өкілдері Қазақстан билігі ұрпақ сүйгісі келетіндерге тиісті деңгейде көңіл бөлмей жатыр деп ренжиді. Биыл ел қазынасынан ЭКО жасатуға 900 квота бөлінген. Ол өте аз дейді мамандар. Қазақстанда 26 ЭКО клиника жұмыс істеп тұр. Репродуктивті медицина қауымдастығы егер кезек күткен мыңдаған адамның қажетін өтей алмаса, ол орталықтарды жабу керек дейді. Бірақ Салтанат Байғошқарова басқаратын Экомед клиникасы 1995 жылдан бері қолдан ұрықтандыру арқылы 7000 баланы өмірге әкелген. Бірақ елімізде ЭКО-ға кезек күту тым ұзақ екен. 30 жастағы әйел кезекке тұрса, ол кезегі жеткенше 35-ке келеді. Ол кезде аналық ұрықтарының сапасы да көлемі де азаяды. Сондықтан қазіргі кезде мысалы біз мәселе көтеріп жатырмыз. Кем дегенде 17-20 мың квота болу керек мемлекетте. Белсіздік пен бедеулікке ұшыраған әйел мен еркектің үлес салмағы теңде екен. Соңғы жылдары ұрпақ өрбіту қабілеті ерлерде азайып бара жатыр дейді маман. Салтанат Байғошқарова қолдан ұрықтандыруды жаңа деңгейге көтеретін кез келді дейді. Қазір бала туу өз алдына сау бала туу өте маңызды. Сондықтан ұрпақта эмбрион күйінде қауіпті аурудан айықтыратын генетикалық деңгейде жаңалықтар ашылып жатыр екен. Қазақстаннан 20 жыл бұрын ақшқа көшіп кеткен Шухрат Миталипов 2017 жылы әлемде тұңғыш рет генетикалық төңкеріс жасапты. Ол пайда болған ұрықтан ауру жасушаны алып тастау әдісін ойлап тауып, сәтті жүзеге асырған. Генетикалық жолмен тұқым қуалайтын қауіпті ауруларды жасуша деңгейінде өзгертіп, сау ұрпақты өмірге әкелуді іске асырдық. Алғаш болып Англияда қолдандық. Қазір сол әдіспен туған бала да бар. Болашақта түрлі ауытқумен туатын балалардың санын азайтуға болады. 1978 жылдан бері қолдан ұрықтандыру арқылы 7 миллионнан астам бала туған. Ең алғашқы құтыдан шыққан ұрпақ 40 жаста. Оның табиғи жолмен туған балалары бар. Көпшілік күмәнмен қараған әдіс қайтадан бала сүйгісі келетіндерге үміт сыйлауда. Ал ұрпақ өрбітудің негізгі мәселелерін ортаға салатын конгресс Алматыда ертең де жалғасады. Онда ақш, Германия, Италия, Израиль сынды 20-ға жуық елдің үздік мамандары адамзат үшін маңызды бастамаларды талқылайды. Жарас Ниязбек, Сергей Шуйский, Информбюро, Алматы.